Йо, бәріңізге сәлем достар, сіздермен бірге Мирас, мен видеоға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода біз Counter Strike 2 ойнайтын боламыз. Так. Кеттік, мен автоматтыра болдым. Counter Strike 2 кім ойнайды, комментарияға жазып кетіңіздер ойнайын деп. Келесі бөлімде қандай ойын түсірейін, комментарияға жазып кетіңіздер. Өлем, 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 тығылып қалайық. Сөйтіп астынан келеміз да. Мә, басыңа хедшот, мә, басына келеміз да. Е, мә, өлмей қалды ғой анау. Опа, 42 ақшаным қалды. Ах, өліп қалдым, достар. Мә. Спецназ победил дегенді басамыз. Екі адам өлтіріп, бір рет өліп қалған. Ана біз әлі көппіз, аналар астық 3000-ға. Калаш сатып алайық. Әлі өлген жоқ па? Екінші раунд басталып кетіпті ғой, айтпақшы, достар уже. Так, кеттік. Аналардың базасына барып қырып келейік. Жаңа просто сені сөйлесіп отырып қоймай қалдым. Өлем, өлем, тәсіліне, тәсіліне. Өлем, өлем, тығыл, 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 тығыл. Йокала мана, бэйби. Ұтылып қалмасам болды қазір енді. Қырып тастапты ғой біреулер. Бір-ақ адам қалыпты. Сен мынауды өлтіре алмай жатсың да ма? Мә, өлтіріп тастағансың ғой, так. Победил. Кеттік келесі раундқа. Пучаң, пучаң деп атып тастаймыз қазір. Достар, давайте мені 100 подписчикке тез жеткізіп тастайық. 100 подписчикке жеткенде, 100 подписчикке жеткенде мен жаңадан, айбы, өліп қалдым, короче, жаңадан контент шығаратын болам. Және 100 подписчик жеткен кезде челлендждер де болып тұрады. Так. Ничья, ничья, нечестно болып короче. Так, короче. Достар, жаңа пауза басылып кетті, сол үшін тоқтап қалды видео. Так, мен Counter Strike әлі ойнап жатырмын. Мына жақта екі адамды қырып тастадым. Ойбай, пучаң, пучаң. Біреу ақ қалды. Ол аяқта. Уф, уф, уф. Болды, өлтіріп тастадым. Екінші турға өттік, кеттік ал. Қылышын ұстап алайын ба? Жоқ, автоматын ұстап жүре берейін. Тоқтап алайық. Көздейміз. Қарап та атып та үлгерген жоқ қой, мен әлі бір жаным болсын кеткен жоқ. Бүкіл төбеде ау деймін. Да, сен екі адам өлтірдің. Давай, достар, осы 5 адамды да дым жан тигізбей атып тастаймын ба, міне. Дым емес енді, басқалар өлтіріпті ғой. Екі ақ адам қалып, дәл осы екі адамды мен өзім өлтірейін ба, дым андай жегізбей, жан. Ана екеуі ғой, мына екеуі шығып кеткен олар. Қазір быт-шыттарын шығару керек олардың. Біздің адамды қырып тастапты біреу. Біреуін өлтірдім. Біз екіншісін өлтіреміз. Мә, көрдіңіздер ма? Екеуін жан жегізбей өлтіргенсің ғой, 100 жанын әлі. 14 адам өлтірдім уже, екі рет өліп қалыппын, маған бәрібір қанша рет өлсем де. Ей, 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 қалай өліп қалдым мен? Бірінші орында мен тұрмын ғой, Вольт екінші орында. Так, мен өліп қалдым. Так, достар, автомат таңдаймыз. 5000, 8000 бар, ә, мында 8000 теңгеге. Осыны сатып аламын, мынау ебет көздейді ма? Келіп жатқаннан достар, боқ атып біреу атып тастадым мен. Қалай атқанын түсінбей қалдық қой. Үш рет өліп қалыппын, маған бәрібір әйтеуір. Ё-моё, неғып істемей де қала береді, істемей қала береді, деп өліп қала беремін. О, Тоже өліп қалдым. Короче, маған тығылып жүру керек бұларға. Сразу келмеу керек. Тығылып жүру керек, маған бәрібір болады. Маған да ақшам жетпейді ғой. Байғұс болып қалдық қой, байғұс. Байды қосып болып қалдық қой. Юпи, юпи аламыз, короче. Юпи мықты. Аужалар. Бірақ қаяқта жүр оны? Атсаңдаршы бір жерде, черт возьми. Өзім андайларына барайыншы, нервім шығып кетті, шай ішіп отыра берсем. Нервім шығып кететін. Айтпақшы, достар, давай мен каналыма құр отырмай лайк басып, комментарий жазып, подписка деген қызыл кнопканы басып кетейік. Мені давай тездетіп 100 подписка жеткізіп тастайық. Ей, не қылып кетті? Ей, өлем, өлем, өлем. Өлем! Қалай өліп қалдым? Через атып тастады ма? Артынан келді ма? Жоқ, через атып тастады мынау мені. Прикинь, через атып тастады мынау мені. Через. Білмеймін, қалай өліп қалдым? Кипия алайық тағы. Юмпа, юмпа. Қандарымды кептірем. Біреуін өлтірдім уже. Айбай, айбай. Екіншісін өлтірдім. Үшіншісі мықты. Ана жақта біреу тұр екен. Жерге түсіп ату керек оны, немесе ата алмайсың. Қиянға соғады. Патша қыз. Қыз, әкесін танып жүр. Кім сен? Әкең менмін. Анда біздің адам ба? Ойбай, кеткенсің ғой. Стой тұршы сонда. 6 адам әлі бізде. Мә, 5 адамды да өзім қырдым. Так, кет, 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 кет. Көздеп тұрайық. Ойбай, ойбай. Тоқтар, маған атпаңдар, маған атып отыр. Мені өлтірген де жоқпын. Бір өлтіріп отыр екен. Қағаздан қойып соқ қалдық қой. Мына жақпен келсем, онда мына жақта ғой. Ойбай, мына. Өліп қалғансың ғой, мә. Так, өліп қалдым, достар, мен. Не қылып қалдым білмеймін, короче. Ойынға басынан кіріп шыққаннан өліп жатырмын өзім. Так. Ойбай, ақшам жетпей ме? Ой, не болып кетті? Қуып кетті. Мен дробаш аламын, короче. Мына дробашты басам, болды, каскадтарын айырым. Бұжаңқ деймін ғой, бүйтемін. Бұжаңқ, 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 бұжаңқ. Ебать, онан өліп қалдым мен. Онда досымен, достар, досымен деппін ғой. Достар, онда осымен біздің видеомыз аяқталатын болады. Видео көпке созылып кетті. Келесі бөлімде жалғастыратын боламыз. Онда бәріңізге давайте!